bir-birine ұқсамайтын, өнерде өзіндік жолы, айшықты рухани байлығы бар сымбат қаламсайды. Міне соның бірі үздік мәдениет қызметкері, әсем дауысты әнші, төгілмеді термеші, шаршамайтын жырау, тапқыр ақын, бала мінезді ақжарқын Есіркеп Қоңтабаев Есаған болатынды. Есіркеп Қоңтабаев Есаған 1922 жылы 22 қазанда Жаңақорған ауданы Бесарық ауылдық кеңесіне қарасты Кеңес колхозында дүниеге келген. 1936 жылы ел басына түскен ауыртпалықтарға қуғын сүргін жағдайларына байланысты Есаған ата-анасымен дән тұз айдап Тәжікстанның Қорғантөбе ауданындағы бір шаруашылығына көшіп барып орналасады. Ол сонда оқып, орта білім алады, шаруашылықта түрлі жұмыс істейді. 1950 жылы Есаған туған елге оралады. 1950-52 жылдары Жаңақорған аудандық қаржы бөлімінде салық жинайтын агент болып жұмыс істеді. 1953 жылдан өмірінің соңына дейін аудандық мәдениет бөліміне қарасты нөмір 2-ші Қызылот аудың кейін автобустың меңгерушісі болып ауданның басшылары мен диқандарына елді мекен тұрғындарына мәдени көпшілік қызмет көрсетті. Есіркеп Қоңтабаев Есаған 1991 жылы 8 қазанда 69 жасында Қызыл ауылында дүниеден қайтты. Есаған аудан мен облысымызға танымал мәдениет қызметкері, өнердің қамқоршысы әрі насихатшысы еді. Жастайынан өлімге бейім, 15 жасынан бастап әншілік ақындығымен той думанның ажарымен базарына айналып көптің өнерімен танымал болып өскен Есаған нөмір 2-ші Қызылот аудың одан кейін автоклубтың меңгерушісі болысы мен оның жүргізетін мәдени көпшілік жұмыстарын дөңгеленді жүргізді. 1953 жылдың 1990 айы болатын Алматыда ауылдағы жастардың республикалық өнер байқауы келген жастар қаншама. Солардың бірі ауданымыздың Қызылот ауылы меңгерушісі әнші Есіркеп Қоңтабаев еді. Ол осы өнер жарысында халық әні ағашаны орындап байқау қорытындысында жүлделі орынға ие болды. Оның орындауындағы ағаша әні радио таспасына жазылып алынып 2-3 жыл бойы республикалық радиодан үздіксіз беріліп жүрді. Есағанды ауданымыздың малшық ауылы асқа күтетінді. Өйткені ол жүрген жер жиын, отырған жер ойын күлкі болатын. Ол келген жерге жаңалық атауды ере келетін. Ол барған жерге жаңалық отарда кешқұрым автоклуб радио тарабынан төңіректен жиналған шопандар ел жаңалықтарын тыңдайтын. Киноның алдынан газет хабарлары оқылатын. Кітап таратылатын. Малшы өмір атты қабырға газетімен таныстырылатын. Табан астында сәулелі газеттен сынсықан листогы шығарылатын. Жиналғандар фотоблогынан еңбек адамдарын көріп жататын. Озат шопандардың жазып алған тәжірибелерін магнитофон таспасынан тыңдайтын. Кино көрсетіліп, оның соңы сауық кешке айналатын. Есаған қазақты халық әндерінен бастап өзбек пен қарақалпақтың тәжік пен үндінің әндерінде нәшіне келтіріп құлдау орындайтын. Бұл түні малшы ауылдың шамы таң бозарғанша сөнбейтін. Есаған Жаңақорған халық театрының іргесін қаласқан белсенді мүшелерінің бірі болды. Ол халық театры сахналаған Еңлік Кебек пьесасында Абыз, Қарагөзде Асан, Айгүлде Құқабай, Арман Абзалында Нұрмаш, Кәпірзадада Дүйсебай, Көктем музыкалық композициясында Сасықбай рөлдерінде ойнаған кезінде Есағамызды тіпті танымай қалатынсыз. Ол тұла бойы менен сол ойнап жүрген кейіпкерге айналып кететін. Есаған үлкенді аға тұтып, қатарын қадірлеп, кішіні бауырына тартып, баласын байсырласатын. Есаған күй тыңдамайтын, адам талқамайтын, бат күтпейтін, шырға Есаған десеңіз болды, домбырасын ала салып, қағыпқа ауыз беріп, қасымды керіп тастап шырқай жүрелетін. Есаған көбіне ақын манаппен жұлын жазбайтын.
үйлердің қос қанатындай көрінетін. Есаған басшылардың арасында ұзақ ән салып, өзінің жаңадан шығарған өлеңдерін айтып, аяқтар алдында шарықта көрдім шарықта, әніңмен көпке қалықта, риза етіп достарды көп алдында жалықта, жаршысы болып жаңаның айт сөзімді халыққа, айналайын басшылар, туған елді алыпта, өркендеп өстік күлденіп, кегендік білсем алыпқа, өскен өнген ел деген, атағың қалсын артта, артта дей келіп, орындалып талағым, түрлі әнге саламын, шаршап қалсам қасында, отыр менің манағым деп, таңдай терін сүртіп, қолындағы домбырасын жанында отырған манап ақынға ұстата қоятында. Ақын манаптан өтірмей, ән мен жырдың аяғын жалғастырып, ала жөнелетін. Қос дүрдіндің отырған орны әрдайым осындай болатында. Есаған өнерде өз орны бар ақын еді. Ол өнер мен ақындықтың мақсаты халықтың көңілін көтеру, шындықты айту, өнер мен өлең арқылы жастарды тәрбиелеу, өмір салтын, ұлағатты қасиеттерін насихаттау, халықтың жүрегіне жеткізе білу деп ұғатын. Шындығы да солай. Есаған өзінің өлең жырларында адамгершілік пен адамдықты, адалдықты, бауырмалдылық пен достықты, туған жерді, еңбек адамдарын арқау етті, келеңсіз көріністер мен жағымсыз әдеттерді сын садағына іліп отырды, жақсылыққа шақырды, бірлік пен тірлікке үндеді. Есаған өзінің абырой атақ еңбекте деген өлеңінде еңбек жерді гүл еткен, еңбек жерді тіл еткен, шаруа менен диқандар істемшіл жақсы тілекпен, еңбек сенің өмірің, еңбектен өсер көңілің, еңбек етсең ерінбей, гүлден өтіп көңілің деп, еңбектің бақытқа жеткендігін тілге тиек етеді. Ал енді айнардың диқан қолынан деген өлеңінде ақтаққа ұйып су кешіп, жатқанын диқан бел шешіп, абыройлы істер болсам деп күрішпен жүрдің тілдесі, диқансың сенің ақтайтын, егісті күтіп баптайтын, қайраттанып еңбекті үлгілі жатсың жатпайтын, жұмсадың еңбек қолынан, қайтпадың сірә жолындан, еңбектен бақыт іздеген айнардың диқан қолынан деп, диқанды күрішпен тілдестіре отырып, оны еңбек үстінде суреттейді. Ақынның өзі де, өзгені де диқан еңбегіне риза етеді. Сын сықаққа, әзіл қалжыққа келгенде де Есағанның ойы жүйрік, қаламы өткіреді. Ол ақсақ қойдың арызы деген өлеңінде дәриғай сөйлейтұғын тілім болса, хат жазар арзымаулақ білім болса, біздерді сүймес жанды соттар едім, бет пе бет келетұғын күнім болса деп қара қойды да сөйлетіп жібереді. Есаған енді арақпен қоштасу деген өлеңінде талай талай жылдай арақпен сіз біздесіп кебедім, енді бүгін сенімен қоштасайын деп едім, тыңдаңыздар спирт қане, шайын қалай деп едім, самогонмен вино пиво, мен азынған сен едім, қоқиланып қоразданған шампан досым кім едім, саған еріп үйді тастап айдалаға түнедім деп, ішкіліктің түр-түрін санамалар сынай келіп, ішке дейінін жар санамын, ағайындар арақты, осы өлеңін мысал қылып, ес ағамыз таратты деп түйіндейді. Ал бұл өлеңнің қазірде маңызы зор. Бірде Есаған шиелі ауқан асында емделіп жатқанда, өзің көргені келген бір дәрігер келіншек, қалыңыз қалайсыз Есаға деп жағдайын сұрағанда, сонда уколдан әбден мезі болған Есаған тұрып, айдың көлдің ішіне өскен едің сүйрік боп, қатарыңнан оза бер, дәрігерім жүйрік боп, енді аға қайт деген, сізден әлі бұйрық жоқ, уколды көріп салатын ағамызда бұйрық жоқ деп.